Бүгін еліміздің сыртқы саясаты үшін айтулы күн десек болады. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі отырысында мәлімдеме жасады. Елбасы онда өзінің нақты ұсыныстарын жеткізді. Ең негізгі мәселе Солтүстік Кореяға қатысты болды. Елбасы бір мәселені қадап айтты. Негізінен әлемді ядролық қарудан азат етудің негізгі жүгі ядролық қару басы мемлекеттерге байланысты. Яғни әлемде жандай әлемнің тұтқасын ұстап тұрмыз деп отырған мемлекеттерге қатысты елбасы тікелей қаратып айтты. Яғни егер де әлемдегі ядролық қарудың азаюын қаласаңыздар, онда өздеріңізден бастаңыздар. Яғни негізгі мемлекеттер ядролық қарусыздануды өзінен бастау керек деп. Енді менің ойымша бұл қалыптасқан жағдайда ең ұтымды ұсыныстардың бірі.